Бәріңізге сәлем. Бүгін менің арнамда жаңа рецепт. Біріңізге қосылған осындай бәліш дайындаймыз. Жылы сүттің үстіне майлылығы төмен сметана немесе кефирді құямыз. Сұйық майымыз. Сосын бір жұмыртқаны сары уыздан ажыратып аламыз. Сары уызын бетіне қолданамыз. Ақ уызын осылай қамырға саламыз. Дрожжиді саламыз. Сосын жақсылап араластырамыз. Мына жерде менде қант пен тұз. Енді осының үстіне ұнымызды салып, қамырымызды елейміз. Өте жұмсақ қамыр болады. Дайын болған қамырды тез көтерілу үшін жылы жерге қойып қоямыз. Осы қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп домалақтап аламыз. Қамырымызды осылай жайып алғаннан кейін пышақпен тіліктер жасаймыз. Мен начинкасына брынза мен петрушканы қолдандым. Менде барлығы 13 штук шықты осы порциядан. Енді осының бетін пакетпен жауып қойып қоямыз. Кішкене көтерілу үшін. Бір жарты сағат тұрды. Менде жарты сағат тұрғаннан кейін енді бағанағы алып қойған сары уымыздың үстіне кішкене сүт құйып, осылай барлығының бетіне жағып шығамыз. Сөйтіп алдын ала ысытылған пеште 180 градуста әдемі болып қызарғанша пісіріп аламыз.